Біртанов сотында экс-вице-министр Олжай Сәбішев өзінің қамауға алынуына ЦАРКа мен жұмыс істеуден бас тартқаным себеп болды деп айтты. Сөзінше 2020 жылы сәуірде аталған орталық денсаулық сақтау министрлігінің IT жүйелерінің кибер қауіпсіздігін бір көзден алу бойынша ұсыныс енгізеді. Бірақ Әбішев конкурсыз тендер өткізуден бас тартады. Артынша 31 шілдеде ЦАРКаның қызметкері бір күн ішінде министрліктегі платформа жұмыс істемейді деген 230 беттік қорытынды жазған жеткізді. Экс-вице-министр қаржылық мониторинг агенттігі соның негізінде 1 тамызда мені қамауға алды деп отыр. Сол кезде ЦАРКаны Арман Әбдірасылов басқарды. 2020 жылдың 13 тамызында оның қызметі өсіп, Зерде ұлттық холдингінің төрағасы болып тағайындалды. Аталған компания жақында Тоқаевтың сынынан кейін таратылды, ал Әбдірасыловтың өзі Әбішевтің ұсталуына тікелей қатысым жоқ деп отыр. Жаңағы кәсіпкер ретінде бізге жаңағы қылмыспен күресу органдары жаңағы хабарлама жіберіп, сұраныс жіберіп, осында көмек бере аласыңдар ма? Соны мен өзім жеке қатысым жоқ. Бізден өзіміздің бөліп берген жаңағы кәсіпкері бар, маман. Сол маманның жаңағы оның материалдарын көріп, осы материалдарын көріп, өзі жаңағы пікірін білдірген болатын. Ол кезде немесе мен Біртанов немесе Әбішев екеуімен таныс емеспін, өмірі кездескен жоқпын.